Түсінбесең, әрірек жүр. Авторы Мұратхан Шоқан. Түсінбесең, әрірек жүр, жағышпа. Құдай мені ақын қылған алашқа. Түсінеді мені құзар, қырандар, түсінеді орман, тоғай, ағашта. Шеңгелдерде қадамайды инесін. Табиғатпен таба білсең үйлесін. Гүлді, шөпті, тіпті қоңыз араны сүю керек тіршілікті сүйгесін. Өстім еркін, мейірімді мол көріп, көңіліме күш жігермен толды ерік. Мені көрсе, мейірленіп жыландар, құмырсқалар өткізеді жол беріп. Бақтар қанша маған жеміс пісірген, емен қанша жазда сая түсірген. Қайыршыға қағып беріп қалтамды, кісі болып сөйле салам кісімен. Түсінбесең, әрірек жүр, жағашпа. Құдай мені ақын қылған алашқа. Түсінеді мені құздар, қырандар, түсінеді орман, тоғай, ағаштар.